орда деген қандай ем береді осы тұрға? енді ә, бұны енді жалпы ба, ата бабаларымыз кезінде өткен қадам інімі өлер ұзамай тірі баймайды дейді Ү, бірінші байлық денсаулық екінші байлық ақ үшінші байлық жаңағы онсаулық деп кеткен ғой енді бұның бәріміз біз енді мен енді өзімнің мына сайтта мына жазбаларымда бұның нақты дәлелдеп бүкіл сандық тұрғыда бәрін дәлелдеп да. енді жаңағы осы мына қысқаша ғана сенің жағдайың ем мына менде басты осыдай өзім іздеп келдім мен материалист болдым келгенде өйткені мына өнер жағынан келім қолымен ұстамай кәдімгі сенбейтін тұмын ананы -ана, не нәрсені де оның амалын көру керек сосындай жағдаймен ә, кейіннен кейін де шынында мен енді мына әруақтарға да мен шарт қойдым мынандай нәрсе бола ма деп сөйтіп сөйтіп мына жынданған өте мынау жиырма сегіз жыл болған ауырған сондайларды біздің алдымыздан өттік солардың көп жағдайда бір енді бір толық болмағанмен де ә, жиырма отыз пайыз жазылып қазір қатарға қосып біз оны мынаны бізде емделді деп айтылған жоқ сол сияқты мынау қант сусамыр аурулары әртүрлі аурулардың барлығынан өткізді біз енді енді кейбіреулер бір ақ рет болды мысалы кейбіреулер бір екеу үшеу болды бірақ жалпы мынау халыққа бүйтіп жарнамалайтындай бізге ол мүмкіндік жоқ ол дұрыс емес себебі неге себебі бұл қай аурудың да болсын құпиясын ашу еді біздің мақсатымыз бізді жұртты бір жаппай емдеу емес яғни алланың бір несі кезінде мұхаммед пайғамбарымызды діннің басқа тексері түсірді сосын бүкіл ненің бәрін өткіздіп көркеммінезті сөйтті бүкіл жаңағы сол мұхаммед пайғамбарымыз бүкіл арабтың ділдік коды көтерілді араб сондай рухани дәрежеге жетті сол сияқты біздің әрбір мысалы әулиеміз бар батырларымыз бар біз солар солардан біз өсіп өнеміз солардан тараймыз енді қалай бересіз бұл біз енді құран арқылы көбінесе осы мынау бірінші бұрынғы уақыттарда мынау қазір ыыы Ө... астанада мына жере бұлақ не жоқ келген адамдар міндетті түрде судан өту керек тазару керек бой тазарады сонан кейін мына мен бұны мына ә... неде цигун деп атайды адамның жеті өрісі күн ашылу керек чакра дейді жеті өрісін толықтыру керек сондай адам сыртқы көз қабы не қылмай сырты өрісі толғаннан кейін адам өзін өзін емдей бастайды көрдіңіз ба адам аптекада бүкіл емді адамның өзінде тұр енді кейбіреулер болады әбден мына тән тозған қаншама жернен ондай жағдайда бізге қандай ем түседі бірақ емд мен енді көп мына зерттедім шөп басқа нәрселерді қазір сол рецепттерден сол берген нелерден бөлек қазір айтып жатқан мысалы беріп жатқан мысалы біз құран арқылы ақпарат ақула сол арқылы енді қазір осы қамшы арқылы ә, келген аурулардың бір жетпіс сексен пайызы емделеді жиырма жиырма отыз пайыздар енді ол көбінесе бұл бәрінен де бірдей ондай бір өзін өзін жеңетін ауру жеңетін бір жігер күш қайрат керек Сон... негізі ауру ауру қайдан пайда болады ауру боа күнәдан пайда болады біз күнәдан жаратыламыз көрдіңіз ба күнәдан жаратыламыз күнәдан жаратылғаннан кейін сол <coughs> тағдыр жаңағы тағдырға байланысты ғой тағдырдан жиналып жиналып жүктер жиналып жиналып келеді жинал -жинал ең соңында соңғы мына соңғы бұтақ жанның соңғы бұтағы болады соңғы соңғы келу болады соған келіп бүкіл салмақ түседі әрбір әрбір өз, өз, өз отбасының өзінде сондай сондай өзі ерекше туған балалар болады соған салмақ түседі содан кейін сосын әрі қарай ауру да бәрі де қыспақта да басталады бұның бәрі енді айналып келгенде ә, сөзбен бір айтып берген бір мақтан сияқты болады да бұныда жаңағындай әр ауруды тәжірибеден өткіз болады өткізуге болады да бұны зерттеу керек бұны сосын барып тарату керек сіз зерттеп жүрсіз ғой а айты... біз зерттеу өт... өткізіп жатырмыз оны өзіміз білеміз келген аурудың мысалы ол тұрғанда бұлда бір адам жан күйі ғой ол қандай аурудың жазылатынын жазылмайтын мысалы жаңағыдай енді сіз айтқандай осы бәрі тағдырдан болады ауру осында келді осы ада жолында болған қаншама жыл жүрген әулиенің бәрін аралаған бірақ бала жоқ я басқа жоқ жағдайымыз қиындап кетті бәрін тастап кеткен қолын сілтеп ата жолы құрсын деп сонан бір себептермен екеуміз жолықтық келді мен айттым е бала жоқ дейді денсаушылығың қалай ол спортпен айналысады бәрі әйеліде бар денсаушылығы бар дейді бірақ ешқандай жаңағы медицинаға бар сендерде бала болу мүмкін емес деп айтты дейді сосын енді не істейміз бәрін тастадық дейді мен сосын айттым егер де мына сендер осыны дұрыс немен жүре алатын болсаң құдай құдай е пайғамбарым айтқан мен құдайдың атынан сендерге уәде берейін дедім да осы бес алты айдың ішінде бүкіл нәрселер түгелденеді деп ал өзі шошып кетті шп кеті ана үйреніп қалған басқа серік қоссын деп ой айналайын оның бәрі бізге көрсетіп қойса құдай бізге осының бәрін жолын көрсетіп тастса неге уәде бермеске сонымен сонымен келісті жүрді а қазір мінекей енді осыны айтып жатырмыз енді барыңдар енді узиге түсіңдер мінекей балалы болды оны енді енді жынысы қандай болатынрын айтып қойды бірақ сендер оны дұрыс узиге түсіріңдер дәлелден көріңдер сосын шүйінш сұраңдар туған туысқандарыңда ал болмайды деген тағы екінші жігіт келіп отыр ол да осындай ұрығы болмайды деп айтқан ешқандай осы дәрігерлерден өткің астынан өткің басқан болмайды деген мен айтамын тағы да болады тек бірақ онымен екінің бірі жүре алмайды да ол қиын ол себебі неге ол жаңағы бірінші әуелі өзің құранда айтқан ғой сендер өз қауымдарыңды түзетпейінше алла оны түзету емес мына жеті ата аруағын тазарту тағдыр үзіліп қалған көбісінде тағдыр жоқ кәдімгі кез келген қалай болса солай білімменен осы бізге заңға бағынып солай әйтеуір дүние сүсірсек те болды дейді бірақ ата бабаның тағдырына жалғану ол жоқ ал соны жаңағы мешітке барсаң айтады ол алланың сынағы шыдай бер дейді ертең міне қазір осы мешіттег өздеріңіз өз тағдырлар үзіліп бала болмайды ұрпақ болмайды бол, ұрпақ болған ол тегі келмейді тегі сәйкес келмейді кез келген нәсілге жабылып кетеді сонда өздерін өздерін құртып жатқанын білмейді ал бұны бұған енді бұған жоғарғы білімді жоғарғы халықтың тегін ойлаған елбасылар басын қатыру керек бұған философтар басын батыру керек біз қазір енді жас балдарды иман қойып солардың бәрін солар айтқанымен ана арабиядан оқып келіп еді анау айтты мынау айтты біз қазақт қазір осындай тығырыққа келіп тірелдік мінекей бұған қазір енді кәдімгі жайбарақат қарайтын уақыттан өтіп кеттік мысалы осындайдың бір жүз адамды көрсетсе үлгісін шығарса айтың, бір -бір жаңа айттым айтқан бір көбейеді мына жаманшылық өз бетінше көбейеді жаманшылықты біз көбейтеміз қылығымызбен жақсылықты алла тағала көбейтеді біз бір жақсылық істесек алла тағала нұрын қосады ол он есе көбейеді сол сияқты бір ауруды біз мына емдеп тәжірибеден өткіздік па ол он есе ол көбейді бізге енді оны айтудың қажеті жоқ оны басқа жұртқа басқа осындай айналысатындарға аянмен көрсете бастайды да біз осындай көбейтуіміз керек та сонда бір қазақтың бір ақ пайызы ғана бір осы ата жол не ғылса ертең енді бір ата жолының бір несі біз неге ата жолын түсінбейміз бұл ұрық туралы білім бұл інжін інжілмен байланыс болғаннан кейін біз інжілді масхаб барлығын бәрін терістеп шығарып тастаған інжіл адасқан деп бірақ ол інжіл ма кітап жөрінде адасқан ма ол тылсымдағы ақпараттық жүйе қай жақтан келген оның бәрі ешқашан ол бұзылмайды ғой ол адамдар сақталды ғой әруақ болып жазылып кетті тағдыр болып жазылып кетті енді қазір осыны мысалы христиандар орыстар келіп зираттап жатыр ой қали баянбай ба, өлең шығарып жатыр менің атам мен үетті деп, деп енді қазір қазаққа үлкен бір әлемді таңқалдыратын осындай бір жағдай келіп тұр да біз мына әулие басын басының бәрін қайтадан реттеп осының бәрін рухани полиция қойып тазартып н ешкім дәретсіз баспайтын қылатын болсақ бұл жерден нұр бөлінеді да енді осы араб миллион адам болатын болса қазаққа одан да он есе келетін болады зираттайтын болады қазір осы өзі кездің өзінде бес алты айдың өзінде жүз мыңдап орысты зираттатуға болады орыс халқын орыс халқы зираттады ма енді олар көп осы зираттағандар көбісі біз аруақтан ба, бата алғанда айтады бізге дейді орысша бермеңдер дейді неге деп сұраймын ғой неге сен өзіңе түсінікті болады ғой жоқ дейді маған қазақша беріңіз дейді сонан кейін маған соны аударып беріңіз деп мен сосын та он неге десем ана орыс тілден гөрі қазақша берген дейд, кезде дейді мен өне осы жүрегіме кіріп осындай керемет бір құбылыс сондайға еніп тұрамын дейді да бір хикметке а сосын сол хикметке байланысты ана сөзін аударып берсе түсіне қоямын дейді жүрегім қабылдай қалады дейді көрдіңіз ба қандай қазақ тілінің құдіретін қазір біз әлем түсіндіретін түсіндіретін кейінше біз мына орыстың алдына жүгіріп кеттік орысша сөйлейміз иә жүгіріп кеттік біз қазір тілімізді осы әулие би жол арқылы біз әлемдік деңгейге көтере аламыз